Kızıktın bəri tanga tayo basılad özü. Mineki tanga 7, kompasta turmuz, bağıtımız Kölsay, Kayındı joldan şarınga kirmekşimiz. Exit'tin fanatlar jinaldı. Selam barşağa, bu hafta jeksenbi VX'ke minemizde ketemiz. Мынеке Қорғас бағытындағы бетонкаға шықтық. Бірінші нүктеге дейін шамамен 200 шақырым бар. Жалпы осындай авто жексенбіні көре отырып, сіздер көптеген кадр сыртындағы дүниені аңғарасыздар. Менің кіммен араласатынымды, видео қалай түсірілетінін және жұмыс барысындағы аураны. Айтпақшы, дәл осы VX моделін 2021 жылымен Астанада түсіргем. Өте мықты шыққан видео, өйткені продакшны жақсы болған. 3-4 кадрды байқасаңыз, біз Абу-Даби Плаза, Бәйтерек маңында ұшып, сәндедік бейнені. Сол кадрлар жасау үшін арнайы адам жалдап 150 мың теңге төледік. Сменасы бар жоғы 2-3 сағат, бірақ көрерменге қызық болсын деп, видео сәнді болсын деп біз осы ақшаны жұмсадық. VX-ті сол кезде бестселлер болады деп айтқам. Дәл солай болды ғой. Жол әдемі, Байсейттен тағы бензин құйып алайын деп шештік, өйткені кейінірек басқа сұйғатын құйу станциялары болмайды. 100-ге, орта есеппен 100-ге 100 блядь, сағатына 100 шақырым жылдамдықпен жүріп отқанда орта сұйғатын тұтынуы 7-9-ды көрсетіп тұр. Жаман емес. Шарынға жол идеал, аман есен жеттік. Визит центр ашылыпты. Мұраның астында сатымен түссең тары деген мықты ресторан бар. Бағасы қымбаттау әрине. Дегенмен инфраструктура дамып кел жатыр. Байқауымша Қытайдан, Кореядан, Ақыштан біраз туристер жүр. Бұл жақсы тенденция. Вау, қандай адами визит центр. Кітаптар сатылады, Әли Алатау хикаялары дейді, қазақтың бірегей тағамдары. О, шарын деген жазуымен қандай әдемі боқша. Бізде шығыста дорбаны боқша, сағызды шайыр, тәпшкені шақай дейді. Мінекі айтқанындай ақ, мұхиттың арғы жағынан ат терлетіп келген туристер бар екен. Бірек сұрақ қояйық. Hello. Oh, hello. How are you? I'm very well. It's good to see you. Thank you. Where are you from? Ireland. Ireland. Oh, whiskey. Oh, here, plenty of it, plenty of it. So, do you like Kazakhstan, Charin? Kazakhstan, Charin is absolutely beautiful. You know, it's a wonderful experience coming here. We've had a really good time. Авто туристсіз қандай авто жексенбі? Мінекей шетелден келген қонақтарды байқадым. Сұрақ қояйық. Hello, guys. Where are you from? Oh, so. I'm fine. Bad. Мен ұнатпаймын я, жан-жануарларды. Where are you from? We travel here from Australia. Oh, from Australia. Australia. It's far away. Yes. Yeah. Good, good. So, lots of driving. So, do you like Kazakhstan, Charin? Yeah, it's very nice. Мына ағам вообще Голландиядан келген. You from Netherlands? Yeah, from the Netherlands. What's yeah. your name? Harm. Uh-huh. Harm, yes. So, қалай айтсам? Road қалай? Road. Жол жақсы ма? Road. Do you like road, Kazakhstan? In Kazakhstan, yes, it's good. In Kazakhstan, good price to gasoline, to petrol. Here I can buy 4 liters of gasoline mm-hmm. for same price in Holland, 1 liter. Hello, where are you from? Hello. Where are you from? China. Ah, ni hao. Oh, mineki Japoniyadan gelgen de turistler var eken. Hello, bro, how are you? Where are you from? Kuasın ba, местный монгол зай па. Қатарес қалдың кешіріңіз. Так, еске түсіреміз, достар. Exit деген Cherry компаниясының премиалды суббренді. VX және TXL брачкасы M3X платформасында құрастырылған. Әзірлеуге көмектескен атақты австриялық Bentayler компаниясы. Трансмиссиясы ең қымбат бөлшегі. Жет сатылы робот Getrak.
Қозғалтқышы атақты Avail компаниясының Актекосы. Мұнда 2 литрлі турбо, 249 жылқысы бар және 300-ден астам ньютон-метр момент береді. Бүгінгі экспириенстің атауы Exceed Explorers, яғни бізді түрлі кедергілер күтіп тұр. Оффроуд та бар. Бірақ таңғалдым басымды қасып. Мұнда Conti-дің асфальтқа арналған шинасы орнатылды. 245-45 R20. Қалай болады екен жолсызда? Маған да қызық. Сырт көзге жеңіл оффроуд боп көрінгенімен, қауіпті жол өйткені тастары өткір. Еске салам, шиналарымыз трассаға, яғни шоссеге арналған. Я, 20 дюймдығы дисклермен сәл дискомфорт сезіледі. Дегенмен, VX 7 орындық 5 метрлік кроссовер ретінде өз мықты қырынан көрсетуде. Аспасы жұмсақ. Бұда толық жетек. Артқы ойыста муфта көп дискілі. Айта кеткен жөн, VX класстастар арасында ең қарқынды 4 цилиндрлі мотормен жабдықталған. Актеканың 4 цилиндрлі қозғалтқышы 249 жылқы береді, 300-ден астам ньютон-метр моменті бар. Бұның цилиндрлер блогы және басы алюминийден жасалған, ал гильзалары шойын. Өзеннен өткен кезде өмір осы ғой, мемлекеттік нөмірді жоғалтып жаздадық. Мынаны дәл қазір орнату қиын, сондықтан салонға аласаған дұрыс. Бағасы туралы айта кетейін, өйткені Price G жаңарады. Exceed VX әлі де ең қымбат қытайлардың бірі. 2023 жылғы жаңа машинаның старт комплектациясы премиум деп аталады. 23 миллион 500 мың теңге. Ал мынау сияқты flagship тағы 1 миллион теңгеге қымбат. Flagship не кіреді? Атауы қиын өз. Flagship оған не кіреді? Адаптивті круиз контроль, проекциялық дисплей, былғары салон, панорамалы шатыр, заманауи мультимедиа және тағы басқа. Автомобильдің комплектациялары мен бағалар туралы нақты ақпарат керек болса, колеса кезетті ашып қараңыздар, техникалық сипаттамасы, мінездемесі барлығы жазылған. Колеса кезетті ыңғайлы. Мына жерге бірінші рет келгендер суретке түсіп таңғалып жатыр. Алматы облысының көркем жерлері шармен ғана шектелмейді. Дәл мына тұрған жеріміздің атауы Сары каньон, сондай-ақ Қара каньон бар. Бұл BIM мен Базиса компаниясының үздік проектілері. О, тест-драйв деп осын айтады. Бүгін әбден шаңдаттық. Лай, құм, балшықтың шекарасын мына жерден байқаймыз. Салон таза қалпында сақталды. Жүк салғыш көлемі 520 литр. Екінші, үшінші қатар орындығын жасырғанда 2600 литр. Қараңыздар, қанша зат сиіп кетеді. Мына электрожетекті жүк салғыш қақпағының ашылу градусын мәзірмен реттеуге болады. О, асфальтта мінезі мүлден басқа, көркем деп айтуға болады. Аспасы комфортты жүріске бапталған. Я, VX оффроудқа арналмаған. Бірақ 7 орындық автомобильге бүкіл отбасы мүшелерін мінгізіп алып, ұзақ сапарға шыққанда асфальттан тыс шығуға мүмкіндік бар. Өйткені қарқынды мотор, толық жетек сізге көмектеседі. Сары каньоннан шығып Қара каньонға бара жатырмыз. Ар жағы Көлсай, шамамен 100 шақырымнан аз қалды. Айтпағым мынау, бүгін кешке дейін шаңдатқанымыз соншалықты. Қара сұр түсті Exceed-теріміз қола түсті болып қалды. Қараңыздар, зауыттан осындай пленкамен немесе осындай бояумен шыққан сияқты. Арабиялық нұсқасы осындай болуы мүмкін еді. Exceed, ойлан көр. Былтырғы жылы Exceed модельдерінің 1800 данасы сатылған. Оның тең жартысы дәл осы флагмандық VX, оның ішінде flagship комплектациясы. Биылғы жылы жарты айдың ішінде
былтырғы жылдың көрсеткішінен асып кетті. Яғни 2000 данасы сатылған. VX көптеген параметр бойынша бәсекелестерінен мықты. Бірақ ресурсына байланысты сұрақ туындайды. Сатылған автомобильдердің көбісі әлі 50000 шақырымда өткен жоқ. Қалай болады екен болашақта? Алайда компания өзіне, өз өніміне соншалықты сенімді, трансмиссиясына айта кетейін, бұл ең басты детальдардың бірі. 7 жыл гарантия беріп отыр. Прикин? Нүктесі. Діттеген жерге жеттік, Көлсайдамыз. Мына жерге дейін көлікпен келуге болмайды. 500 метр жетпей авто тұрақ бар. Машинаны қойдық, ұйқыны қандырып алған соң келесі нүкте Қайындыға барамыз. Кеше түнгі 11 кезінде жатқам, таңғы 7 жарымда ұйқым шайдай ашылды. Өне бойым энергияға толған. Өйткені жанымда маржандай таза Көлсай суы, таулар, ағаштар, бір сөзбен табиғат аясында организм қалпына келеді екен. Ал енді түсіндірейін, Көлсай көлдері деген Күнгей Алатауынан және Саты асуынан ағатын сулардан құралған үш көлдің жүйесі. Мына көріп тұрғандарыңыз төменгі Көлсай, теңіз деңгейінен 1818 метр биіктікте орналасқан. Жен, соңғы рет қашан келдің? 10 жыл бұрын. Мында ештеңе болмаған. Енді қара, инфраструктура қандай әдемі. Және ұстазым ғой. Қалай рет келген жасың мына жаққа қыздармен? Ой. Жол болмаған, біз палатқа қоямыз, кетеміз, түнімен гамбанг жасаңыз, және Алматыға. Достар, Көлсайдан түсіп, Саты ауылы маңында бір тоқтадық. Қазір Қайындыға шығу үшін тауға атака жасаймыз. Менің жанымда Алматы қаласының тұрғыны, Exit VX-тің иесі Джеффри. Can I ask you some question? Yeah, no problem. Man. Yeah. So, do you like this car? It's too strong and it's really, really a wonderful car that I can recommend to anyone. Mm-hmm. I can recommend it to anyone. It's very good. It's a very strong one. Okay. Yeah. So, what can you say about suspension and engine? No, I don't. I've been using it for 6 months now, exactly this one, and I have no question. So, how many time you living in Almaty? I've been living here for 22 years. 22 years? Yeah, oh, sure. Қазақша білесің ғой кішкене? Білем. Әне. Триптің соңғы нүктесі Қайыңды әдемі екен. Өзім бірінші рет келіп тұрмын. Қанша шетелдік туристер жүр. Өкінішке қарай инфраструктура әлі нашар. Жол, байланыс, интернет деген атымен жоқ. Бір жағынан жақсы, бір жағынан жаман. Адам Қайыңдыға Instagram, TikTok-та отыру үшін келмейді ғой. Тынығу үшін, демалу үшін, сергіп қайту үшін. Бір жағынан жаман, өйткені туристер келген кезде Инстаграмға суретті бірден тарс еткізіп салып қараңдаршы, қазақтың табиғаты қандай керемет деп жар салғысы келеді. Ондай мүмкіндіктер жоқ. Exit Explorers бір реттік акция емес, тұрақты түрде жалғасатын ивент. Тек қана журналистер, автоблогерлер қатыспайды, сондай-ақ Exit иелеріне де қатысуға мүмкіндік бар. Ол үшін дилерлік орталыққа хабарласу жеткілікті. Видео ұнаса арнаға жазылып лайк басыңыздар, пікір қалдырыңыздар, сілтемесін чаттарда таратсаңыздар күшті болады. Автожексенбіден автожексенбіге жете берейік. Сау.